бірінші имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһтың қарастырған мәселесі аль-қисму аль-ауал фи маъали аз-зауж. Яғни ер адамға, ер кісіге, еріне міндет болған нәрселер. Неге бірінші жалпы ер адамнан бастап жатыр? Себебі негізі ер адам өзінің міндеттерін орындауы керек. Бірінші міндеттерін орындап, кейін құқығын талап ететін болса, онда иншалла оның құқықтары аяқ асты етілмей орындалады. Ал бірақ өзіне міндет болған нәрселерді орындамастан тек қана құқықтарын талап ететін болса, сен үйтуге міндеттісің, сен бүйтуге міндеттісің, сен анаған міндеттісің, сен мынаған міндеттісің деп, бірақ өзінің міндеттерін орындамайтын болса, онда өзінің құқықтарын ала алмайды. Ондай болатын болса, ер адамға міндет болған мәселелерді қарап көрсек, имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһулла келтірген ең бірінші мәселе әл-әдабул ауал әл-валима ва хия мустахабба. Ең біріншісі үйленген кезде той жасау дейді. Той жасау ва хия мустахабба, ол мустахаб болған, яғни жақсы көрілген амалдардан. Анас ибн Малик радиаллаху анху айтады, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Абдурахман ибн Ауфты көрді. Сонда Абдурахман ибн Ауф өзінің үйленгендігі жайында айтты деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, Алла саған береке берсін, бір қой сойып болса да той жаса деді. Той дегенде, яғни бұл жерде жалпы сол дастархан жайып, адамдарды шақырып, үйленгендігіңді білдіру. Адам үйленіп, дастархан жайып, той жасап, шақыратын болса, оған барған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге үйреткен дұға, ер адамға айтатын дұғамыз: баракаллаху лак ва барака алейк ва жамаа байнакума фи хайр. Яғни Алла тағала сендерге өмірлеріңе жалпы береке берсін және араларыңды тек қана жақсылықта қоссын деген. Осындай дұғаны біздің айтуымыз тиіс. Және жалпы адам үйленген кезінде некесін жариялауы міндет, немесе жариялауы тиіс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям имам Тирмизи, имам Ибн Маджалар риуайт еткен хадисте фаслун ма байна аль-халали валь-харам ад-дуфу вас-саут. Халал мен харамды, яғни адал мен арамды ажыратып бөліп тұратын нәрсе ол ад-дуф. Дуф деген яғни әлгі барабан соғу, дауыс шығару дейді. Барабан соғу, дауыс шығару. Яғни жалпы жариялау, некесін жариялау. Барабанмен болады ма, басқасымен болады ма, жалпы шариғат рұқсат еткен жолмен жариялау, өзінің үйленгендігін білдіру. Бұл негізі адал некемен зинаны бөліп тұратын нәрсе болып табылады. Зинаны бөліп тұратын нәрсе. Адам зина жасайтын кезде ешкімге жариялап зина жасамайды. Бірақ үйленген кезде үйленгендігін білдіруі тиіс.